Мемлекет басшысының Сеулге жұмыс сапары кезінде Қазақ-кәріс іскерлік кеңесінің отырысы өтті. Тараптар құны 7 миллиард ақш долларын құрайтын екі жақты құжаттарға қол қойды. Ірі жобаның бірі қуаты 1300 мегаватт болатын Балқаш жылу электр стансының құрылысы. Самұрық энерго мен Samsung компаниясы арасындағы келісімге сәйкес жоба осы жылдың аяғына басталып, 2017 жылы мәреге жетеді. Инвесторлар жылу электр стансы құрылысына экологиялық тұрғыда қауіпсіз технологияны пайдаланбақ. Құрылысқа 3,5 мың адам тартылады. Жылу стансының 25% акциясы Самұрық энергоның үлесінде, қалған 75% Корея консорциумының меншігінде. Сондай-ақ Самұрық энерго мен Hyundai арасында меморандумға Атыраудағы газ-химиялық кешенінің екінші фазасын жүзеге асыруға бағытталған келісімдерге қол қойылды. Кәрістің іскер топ өкілдері Қызылбұлақ гидроэлектр стансасын салуға да қатыстырылатын болады.